Баянауылдың дәл төрінде орын тепкен көрікті жерлердің бірі академик Қаныш Сәтбаев атындағы мемориалдық музейі. Қазір онда ғұламаның мыңнан астам құнды жәдігері сақталған. Толығырақ алдағы сюжетте. Аудан орталығындағы Қаныш Сәтбаев атындағы Баянауыл мемориалдық музейі қанаған қайтыс болған жылы ауданда практикадан өтіп жүрген студенттердің ұйытқы болуымен Қазақстанда алғаш ашылған. 1967 жылы мұражай ресми атаққа ие болып мемлекеттік басқаруға алынды. Ал 1973 жылы мұражай арнайы салынған типтік ғимаратқа көшті. Бұған қоса 1989 жылы академиктің 90 жылдығына орай қосымша залдар қосылып, 2013 жылы ғимарат күрделі жөндеуден өтті. Бізде енді көріп отырсыздар, екі зал бар, екі үлкен зал, 500 квадраттай. Мына жерде сосын конференц залымыз бар. Конференц залымыз балаларды жинаймыз, кісілер келеді, туған күніне қаншағамыз, не басқа конференцияларды өткіземіз. Қазір мұнда ұлы ғалымға тиесілі мыңнан астам құнды жәдігер сақтаулы тұр. Айта кетер болсақ, әкесінің 50 жылдығына арнап, Шәмшебану Сәтбаева сыйға тартқан домбыра бар. Онымен музейге келушілер күй тартып, ән орындап жатады екен. Сондай-ақ мұнда арнайы салынған қымбат картиналар мен академиктің бюсті де тұр. Бізде мына жоғарыда музейде Қаныш Имантайұлының бюсті тұр. Оны істеген Вучечич 50 жасындағы, енді Вучечич ол кезде Совет үкіметінің кезінде түгел үлкен кісілердің нелерін жасайды екен, бюсттарын, памятниктарын, мықты скульптор болу екен. Сол скульптор өзі шақырып ап, Қаныш Имантайұлының 50 жылдығына біздің төрде тұрған скульптураны жасайды. Ол скульптураны бізге Таис Алексеевна өзінің үйінен берді. Ол қымбаттылығы сондай, ол несі жоқ, өте қымбат жәдігер бізге. Міне, бүгінде музейде ғалымның өмірінің соңғы жылдары ұстаған зерлі таяғы, көзілдірігі, тройка костюм шалбары мен былғары жеңіл аяқ киімі қаламсабына дейін әлі күнге дейін жарқырап тұр. Қымбат Садық, Дәулет Қошқарбаев, Ертіс Ақпарат, Баянауыл ауданынан.